Достар, бүгін біз Красопеткаға, короче, Красопетка екеуміз Магнумға келдік. Магнумда бүгін Фатима продукт алатын болады. Өздеріңіз білесіздер, жақында ораза да жақындады. Сол себепті біз біраз продукт алуымыз керек, бірақ Фатиманың ойымен аламыз. Фатима не алса, мен жоқ деп айтпаймын, соны алып корзинаға салатын боламын. Бір корзина ала ма, 50 мыңға ала ма, 100 мыңға ала ма, білмеймін. Алған нәрсесінің бәрін мен сатып алатын боламын. Оны сіздер чекпен, сіздерге чекпен көрсететін боламын. Кеттік біз. Мінекей, Фатима кетіп бара жатыр эскалатормен. Кіріп, қазір продуктысын алады. Не алады екен, маған сол қызық болып тұр. Алма, банан, кеше банан алғысы келген. Не алса да ала береді, короче, сатып алып беремін. Мінекей, корзинамыз. Осы қазір толғанын көресіздер ғой енді ең соңында да. Мә, керек болса. Жолдағы сразу туалетный бумага, молодец. Негізі біз мынандайын бірақ алмаймыз. Мынандай пачкасымен. Міне, мынау да болатын еді бізге. Қараңыздар. Кішкентайы да да. Но Фатима мына үлкенін алам деді. Значит, үлкені. Все, решено. Другой салфетка. Три слоя дейді. Біз три слоя алмаймыз негізі. Екі слоймен аламыз, потому что мынау қалың, үш слой. Бірақ аламыз Фатиманың алуы бойынша. Мынаның ішін бумагамен толтырып тастайық деп тұрмыз. Мынаны қараңыздар. Мынандай салфетка алмаса болды, главный. Кеттік, ал, жүре берейік. Еще мынандай сладкий неге келіп алып отделға. Қараңыздар, сразу киіндір алайын деп жатыр. Андай маленький. Әкиіндір. Хотя хочу вот такой. Я хочу вот какую-то игрушечку. Вот. Да. Кім алды саған? Не, а вообще-то, мам, это не твой канал, не на твой канал вообще-то это. Круто, кеттік, ал, тағы. Енді сен. Чай дейді. Чай. Енді чай дейді. Чайға кеттік, ал. Жақсы болды ғой. Мынау біледі екен жалпы үйде ненің бар, ненің жоқ екенін. Чайға кетіп бара жатыр. Жақсы. Мам, мен де алам чай. Негізі біз пиала емес, ассам ішеміз ғой. Онда Айса алып. Енді өзің ғой пиала алып жатқан. Ладно, болды, пиала ала бер. Айса. Айса. Ол пиаланы көк шай андағы нормально екен, ала берші тұр. Қызық болып тұр маған не алатыны да, не алатыны. Мені банкрот қылады, бірақ точно білемін. Ананы қараңыздар, қай жаққа кеткен. Мама. Не А где- продукт іздеп жүр, это Мам, называется. а где который Арушан Вот продукты, вот это Сол, всё. сол, сол Арушан, который, сол шоколадка это. Қандай? Сол, который Арушан вкусно на видео. Что за шоколад? А, фитнес па? Фитнес деген шоколад ұнап. Иә, қазір табамыз оны. Жүр, кеттік, не аламыз енді? Алмайсың ба бұл жерден ештеңе? Қарай ғой жан жағыңа. Қандай продукт аласың? Дай продукт. Мынау продукт екен, мынау продукты. Оразаға мынандай продукт алу керек екен, оказывается. Ой, қызым ай. Артынан келе жатырмын қызымның. Бұл не үшін? Для гостей. Для гостей. Короче. Для гостей дейді. Гостейге осындай салам дейді. Жақсы. Алдық оны да. Тағы не алады екенсің? Мына жерден басқа алатының жоқ па? Для гостей агуш жасамайсың ба қонақтарыңа? Мен мен так салсам. Ау? Мам. Алғым Для келіп тұр еді. гостей. Для гостей деп алып жатыр әйтеуір. Негізі Яшкина маған ұнайды, вафли. Алғым келіп, камераны көрсетіп тұрса, мынау келіп для гостей дейді. Рахмет, қызым. Уже жартысы толды. Яблоко. Яблоко. Кеттік яблоко жаққа. Печенье алайық та, доча, ана жерден печеньелер алсайшы. Қандай печенье? Давай. Давай өзіңе. Печенье точно. Печенье. Маған мына печенье ұнайды, бірақ ол Мои қымбат екен, любимые вафли ше. печенье, вы где? Давай мынандай алайық та нутелламен. Давай, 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 давай. Деп подсказка беруге бола ма? Бола ма сізге подсказка беруге? Еще андай мен люблю. Андай. Қайсындай? Андай деген қайсындай енді? Большой такой. Не ол? Печенье, большой такой. А, міне, міне, мынандай большой такой, андай большой, андай. А, қазір ала алмай жатырмын. Бисмилла. Осы печенье ма? Иә. Быстро, мам. Иә. Фатима, печеньені лақтыруға болмайды, ана сынып қалады ғой, потом, ол нан ғой. Өстіп өстіп үйренеді қызым, иә? Жүре ғой. Не аласың басқа? Нутелла. Маленький. Мынау халал екен, Фатима, мынандай нутелла. Нет, Қараңыздар. только не это. Халал деген знак бар. Давай, ол тура сол нутелла ғой. Что? Қара, соның әдемі түрі. Нет, Тура нет. нутелла Я жазу. такой пошла. А, халал алайық. Мама, ну это же мой. Қазір Это же мой тоқтаңыздар. канал, это не твой канал. Бұл жағы мынада да бар екен ғой. Тоқта, бар екен бұда. Не, тоже халал екен. Пофиг, пофиг. Ура! Так что нормально. Кеттік, ал, алатыныңды ала бер. Артынан жүреміз өзі. Не алса, соны алады. Яблоко хочу. Яблоко дейді. Мен қазір саламын. Фатима болды деп айтқан кезде Мен саламын. тоқтаймын. Мен саламын. Давай, салафан ал онда. Ой, все сама болып тұр ғой қазір. Я не могу достать. Один пакет. Фатима, бұл алма онша емес сияқты маған. Иіскеп көрейік. Иісі де жоқ. Ну ладно, енді сен алғың келіп тұр ғой. Жарайды, жейтін сен ғой. Қарап, қарап ал, бүйтіп қарап. Шірігі жоқ па? Шіріктің не екенін білмейді ғой бұл сап. Баба? Жоқ. Давай, сала бер. Баба, ты? Жоқ, сала бер. Тағы сал. Вот, вот этот. Онша емес андағы. Өстіп енді біз алма таңдаймыз. Сіздердің іштеріңіз пісіп кетпесін, қазір алған соңында көрсетеміз. Толтырып алатын сияқтымыз, өзі алып жатыр қанша алатынын. Алсаң да. Қарап өзің, иә, әдемі. Болған кезде болды деп айтасың ба? Болды деп айтасың. А можно я приклею? Ал, жабыстыр. Қанша теңге болды екен? 900 теңге болыпты. Мам, а теперь банан. Давай, давай. Кеттік енді банан. Ну, білмеймін. Біз жақсы көреміз осындайды. Орама нанға, мантыға қосып істейміз, аламыз, Вот жарайды. осындай. Бірақ мынау үлкен негізі. Я сондай. Мен кішкентайын алатын едім, Фатима үлкен. Әлі Мам, жүр, я жүр, жүр. люблю салат. Давай огурцы возьмем. Что возьмем? Давай огурцы, запах. А, огурцы дейді. Огурцы, помидор алайық онда. Санайын деді ғой, санайын деді. Аха. Бесеу. Аха. Бесеу. Үшеу. Сонымен жетеді болса, біреу алсаң болады. Таңда алсаң? Болды, иә? Болсыншы, пожалуйста. Болды. Енді помидор алайық деп мен уговаривать етіп жатырмын. Иә? Бола ма? Я. Сен өзің тоқта деп айтасың, Мам, мен сала беремін. мен, я буду писать. Давай. Сен болды деп айт, иә ма? Мен сала беремін. Қаттыларын алмасам, что-то босап босап қалған. Помидор, огурцы ды жақсы көреді. Болды ма, жете ма? Я теперь. Молочный отделға келдік. Құрт аламын дейді. Қайсы? Көрейік та, бізге көрсетсеңші. Неуклюжая. Төгіп алдым біреуін. Давай, не алады екен? Давай, ала бер. Йогурт. Ала. Қайда йогурт? Я 929. Мен де йогурт алайыншы ма? Ала ғой. Өзі алып жатыр, не алса да. Ал, ал. Кет, тағы не аласың? Май. А где май? Қазір барамыз ғой ол жаққа әлі. Мына жақтан керегіңді алып алсайшы. Сүт алайық та, сүт. Міне, операторларыңыз бір тачка толтырып алған, сурет жүр. Мына кісі мына жақта жүр. Не алып жатсыз өзі? Ойбой, ой, екеу алды ғой. Сыбырлаған. Нет, нет, Уговаривать ете алмай жатыр. Нет, нет. Құрт алшы деп уговаривать ете алмай жатыр. Мам, Ойбай, төртеу алды анау. Е, оның бәрін кім ішеді? Айран ғой мынау. Пил, сен Мынандай. ішесің. Пил, папа ішеді. Пил, Аружан ана ішеді. Ананы Айша ішеді, короче. Айша жақсы көрмейді, Аружан жақсы көреді. Мен енді екеуі де ішемін. Мам, Мынау қуанып жатыр екі ортада. онда Аружан. Ладно, ладно, жарайды. Наны, Короче, төртеу алып тастады. Наны ішеді екеуін. Иә. Тұздалған айран ғой. Папа, наны ішеді. Төртеу алды. Мама, Ужас. сен Тағы бір тачка аламыз ау. ішесің. Иә, жүріңіз, жүріңіз. Тағы не аласыз сен? Тағы да мен май аламын. Давай. Май қаяқта енді, май іздейік. Мына жерде керек нәрсе жоқ па екен? Көріңізші. Біздің үйде керек нәрсе. Хочешь деп одан сұрамаймыз анау мәз. Нет, все. Сен өзің не керек деп ойлайсың, соларды ал. Жоқ, май бұл жерде емес, бұл нанға май жағып жегіш қой, соған майын іздеп өліп жүр. Онда неге алайын деп жатсың май? Мен май жемеймін мен. Жемеймін майыңды. Е, плавленый сыр ғой, май емес іздеп жүргені. Қайсы? Аружан жақсы көреді бұны тағы да. Мен емес, Аружан жақсы көреді. Аружанның желанияларын орындап жатыр ғой бұл тәтем. Кеттік ал. Енді точно білемін. Енді не точно білесің? Фатима, ты ничего не забыла? Колбаса алмайсың ба? Қандай сосиска алсаңдаршы, сосиска жақсы емес па, иә, Аружан? Білмеймін енді, мен оны таңдай алмаймын, өзі таңдап алады. Е, бұл жерден алмаңдар, анда халал емес. Халалдың бәрі міне мына жақта. Міне, міне, мына жерден бастап халал. Қандай алар екен? Сосиска. Фатима, что ты делаешь? Столичный. Нет. Или міне мынандай да бар екен. Давайте, давайте, берем. Что да? О, давай. Деп уговор етіп жүргенсің ба? Вещи не взяла. Точно, мой любимый, мой любимый. Анау қайда кетті? Е, қайда? Еу. Мә. Не айттың құлағына сыбырлап? Чипсы? Да, А, чипсы продуктыға жата ма? А? Мынаның барлығы продукт. А, мынаның бәрі продукты, чипсы да продукт, иә? Оразаға, иә? Анау қайда кетіп қалды? Жоқ. Вот это мой любимый. А, бопты, бопты. Мә, шошып Фатима, кеттім ты ғой. забыла свою любимую вещь. Что? Давайте, ал, кет. Тағы не аласың? Көзімнің алдында тұр ғой, екі тал. Қайда? Соқыр. Мынаны айтып жатыр да, міне мыналарды. Анау көрмей кетіп бара жатыр. Әне, әне, әне. Ә, Аружан крысасың ғой. Продукты, иә, продукты. Не деген продукты, а? А, мынау мәз мынау. Ұят жоқ мынада бар ғой. Это нам точно хватит? Е, Это, мам, я люблю еще такие. Эу, стоп. Только один давай. Ладно, олар продукт аламыз, иә? Так, так. Ну, мынау вообще сен кірмеші ойынға. Молодец, Фатима. Теперь твоя Е, болды ма, не, мына жақтардан ештеңке алмаймыз ба, не? Посмотри, посмотри здесь. Мам, молочный хочу. Ойбай, ол продукт емес қой. А, мынау вообще кет, кет, Кетші, бар, кетші, нервыға тиме. Қазір ана мынаны тастап кетіп қаламын бар ғой. Мынаны қараңыздар. Тастап қазір шығып кетемін ғой. Ей, Аружан. Закрой, закрой, иди. Мә, мыналарды қараңыздар. Хватит. Бір бір бомба алып алған ғой. Мынау тығып қойды әкеп анаңа. Это мы не пьем. Это мы берем, берем, берем. Не пьем, не пьем, не пьем. Только за меня пьем. Ей, болды, кеттік, жүріңдер, ал. Кеттік, кеттік, болды, соғыспаймыз, кеттік. Все, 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 кеттік, ал. Не берем. Кеттік. Қырылып келе жатыр екен. Біз, мінекей, мынандай отделға келдік, мынандай отделдарға. Ау, тамақ жасағанға ма? Бұл майлар тамақ жасайтын май емес қой, если че. Оливковое масло ма, бірдеңке. Так. Короче, оливковое масло ал деп тұр ғой маған тамақ жасағанға. Мынау 2800 теңге тұрады екен. Қайсысын алайық? Мынаны алайық дейді. Бұл үлкені, сондықтан мен кішісін аламын. Үлкенін не істейміз оны? Мына кішісін алайық, иә? Міне. Мынаны алайық дегені міне мынау болады. Мә, алып кет. Рахмет. Байқап сал. Сынадан дағы. Не хочу нормально. Ана қараңыздар, ана уговорить етіп тұр, ананы ал, ананы ал. Көнді мынау. Не ол, бізге көрсетіп алсындаршы хотя бы. Киткат. Киткат. Килька обжарена в томатном соусе дейді. Что-то анау басқа түр сияқты. Ну, давайте көрейік. Андағы ғой, көгі қолындағы, негізі сол ғой. Ананы уговорить етіп мынандай алды. Соленый огурцы алғым келіп тұр ана жерден, Аружан. Фатима. Мынау білмей тұрмын. Фатима. Ана уговорить етейін. Нет, нет, нет. Это мама любит. Ты любишь огурчики? Иә. О, это такой. Жаным. Да, Саша. Ей, бай, зачем два? Один. Аружанның аппетиті масқара ғой. Қандайын аламын дейді. Пап. Маринел. Ну ладно. Негізі мына фирма мынау үлкен екен бірақ, иә. Кет бар. Ну ладно, осыны ала берейік. Қызым таңдағаны ғой. Кеттік, ал ары қарай не аламыз? Болды ма бұл рядтан алатындарың? Келесі рядқа өтеміз. Біз бұдан болдық. Қазір түсіремін тағы да. Мінекей, енді мынандай рядқа келдік. Мукаға, ұндармен. Не ол? Крупка дейді. Крупка жақсы ма? Жоқ, не жақсы ма? Наны, Мынау наны. қандай, көрейікші, Ару? Прозрачный жерін көрсетші. Наны, кет. Несі бұл прозрачный? Наны, алақшы, бап. Ала аламын. Алып алды ананы, болды. Жоқ, мен мынандай Несквик жейтін едіңдер ғой. Я и мынандай тоже жейтін. Анау анандай алып алды. Аружан да алып жатыр. А, қойып жатыр екен. Ладно. Кеттік, ал басқа. Ұн алмайсыз ба? Ұн, тұз. А я хочу клубничный. Нет, вот этот стоит. Алдында Айшаға челленджден алған ғой. А, Аружан пайдалы тамақтармен тамақтанған ғой. Естеріңізде болса, пайдалы тамақтармен тамақтанамын Хочу, деген. хочу. Соны мынау кішкентай қалған екен, соны жеп, сондай аламын, сондай аламын дейді. Макарондардың рядына келіп, мынау не алып алғансың? Ракушкадан біреу емес, өзінің жақсы көретін макаронын алып алған ғой. Андай спираль керек еді ғой, мынау не ракушки алып, үйде бар шығар ракушки. Еще екеу алып алған ғой. Ананы толтыру керек болып тұр ғой, мақсат. Оператор ойнап кеткен ғой. Оператор. Оператор доп ойнап жүр, волейбол. Енді соқ, енді соқ. Болдыңыз ба макарон алып? Басқа макарон алмайсыз ба? Ашок, ашок. Енді сокқа барамыз. Соктардың рядына келдік. Сок, сок деп миымды жеп. Ей, сүйме, таза емес сырты. Это любимый мой. Натахтари папасы екеуі жақсы көреді. Бірақ мына түрін жақсы көрмейді әкең. Басқа түрін ал Натахтариден. Міне, міне, мынаны жақсы көреді сенің әкең, қара. Осыны. Байқа, ойбай, байқа. Әкесі екеуінің ең сүйікті сорттары, ала ғой. Екеу алам. Екеу айтмам. Екеу аламын. А, ужас. А, қолыңдағын қойып алмадың ба хотя бы? Ойбай, ойбай. Әкесін ойлап жатыр ғой, біреуін әкесіне, біреуін өзіне деп, иә? Крыса, иә? Сөйтіп ойлап тұрсың ба? Жоқ, папаға деп алып жатсың ба? Жоқ, мен өзімге алып мынау соқты. Папаң емес па, не? Біреу папаға, біреу маған. Айттым ғой, не? Біреу әкесіне, біреу өзіне. Уже орын жоқ. Басқа не аласың? Міне, толды. Толды. Фатима, ты, а, она, ты о себе не подумала купить? Макси чайды айтып тұр ғой. Макси чай алмадың ба деп жатыр. Хлеб. Ма десе, хлеб дейді. Мак, мак, мак. Мак десе, хлеб деп қойса. Это. Ойбай, ойбай. Ойбай, ойбай, ойбай. Айбай, айбай, болды. Ей. Мә, өстіп сіңілдеріңіз ұра ма сіздерді де? Она сама тут решила это. Не берем этот сок. Все, Аружан не хочет, все. Пати, ты же это любишь. Не люблю я. Аружан, Люблю я это. сен продукт алып жатқан жоқсың ғой вообще-то. Ол продукт алып жатыр. Там. Я сейчас тебя сбью. Екеуінің соғысын көрсеңіздер болады. Бір видео бойы соғыстырып сіздерге көрсетеміз ау осы екеуін. Екеуі тез татуласады, тез соғысады. Аласың ба? Отвали. Лохушка. Да, сындырып қазір. Айтып тұрмын ғой, бір видео соғыстырып қойсаң болады. Чипсымен, сокпен, Спанч Боб көреді. Бәрі қарап тұр. Ей, берсе болды, Макси чайды, алма, болды. Қол жетпей жатыр. Все, успокойся, мә. Болды, толды. Болды, енді кассаға барамыз. Я. Кет. Наурыз жақындап келе жатыр. Наурыз көже жасағанға нан алайықшы деймін да. Фатима, нан алайықшы, пожалуйста. Уйди, Алла. Бола ма? Ура, ала берші. Ладно, потому что все маған отрезал. Столько вкусняшек. Жаным, жаным. Не, перловка. Наурыз көжеге ғой. Апарып салайын деп жатыр. Салды. Мінекей, нанның бәрін, жаңа сіздер көргеннің бәрін сатып алдық. 26 196 теңге болды. Не қуып тұрсың, е? Аталарың келейін деп жатыр ма? Анандай мамбосы мен киндерін ұстап тұр еді ғой. Алдық, болдық. Бәрі 26 мыңға шықты. Бір тачка болды. Папасын күтіп отырмыз. Қазір әкесі келсе, қызының бір тачка продукт алғанын көрсетеміз. Қызы бір тачка қылып үйге продукт алып қойды. Ішінде алмаған қанша заттар қалды. Орех алғым келген, жаңғақ, орех. Мынау алмады, алмай өтіп кетті қасынан. Сосын тағы не, фруктылардан әртүрлі фруктылар, перец болгарский, сондайлар алғым келген. Өтіп кетті оның қасынан тағы да. Тағы не, Айшаларға макси чай алғым келген, алмай қойды. Иә, жей бер. Сонымен, короче, біраз нәрсені алған жоқ, бірақ продукт алды болып кетіп бара жатырмыз. Осы жерге дейін көргендеріңізге Рахмет. Лайк басыңдар, колокольчик басыңдар, мүмкін басыңдар. Менің қонақта болды. Мама, Иә. Фатима, қош сау болыңыздар.